Қазақстан аумағындағы ең көне бекініс қайда орналасқан? Орта ғасырлық моншаларда ненде ережелерді сақтау керек болды? Әзірет Султан Қорық музейінің аумағынан қанша тарихи жәдігер табылған? Бұл туралы Welcome to Казахстан жобасының жаңа шығарылымында айтамыз. Знают, что мавзолей Хаджи Ахмеда... Қожа Ахмет Яссауи кесенесі Қазақстанның символы екенін бәрі білет. Бірақ сіз оның айналасындағы шағын алаңда көптеген археологиялық және қасиетті орындар бар екенін білесіз бе? Мен Әзірет Сұлтан Қорық музейіне барып, сіздерді ежелгі ғажайыптар әлемімен жақынырақ таныстырмақпын. Бұл Welcome to Казахстан жобасы. Менің есімім Закиржан Мамлютов. Ой-өрісімізді бірге кеңейтейік. Әзірет Сұлтан музей қорығын аралау өткенге саяхат жасаумен пара-пара. Жыл сайын жүздеген мың туристпен қажылар осы қасиетті мекенге келеді. Музей қорықтың құрамында жүзден астам тарих және археология ескерткіштері, сондай-ақ 25 мыңға жуық жазба, сәулет және нумизматикалық экспонаттар бар. Әзірет Сұлтан был организован в 1978 году. Сюда входят много комплексов, других, то есть исторических объектов. В состав нашего музея-заповедника входят такие объекты, как... Әзірет Сұлтан музейі 1978 жылы құрылған. Оған Ахмет Яссауи кесенесінен басқа көптеген тарихи нысандар кіреді. Мәселен, Клует, бұл жер асты мешті. Музей құрамында Гаухар ана тарихи нысаны мен Жұма мешті де бар. Входят такие исторические объекты, как Гаухарана. Гаухарана – это, значит, дочь Ходжа Ахмета Яссауи. Также, значит, входит... Жұма мешті бұл Ходжа Ахмет Яссауи өмір сүрген үй. Ал Гаухарана Ходжа Ахмет Яссауидың қызы болған. Әлғожа ата кесенесі де бар. Ол Ходжа Ахмет Яссауидың күйеу баласы болған. Сауран қалашығы да бар. Бұл бүгінге дейін сақталған орта ғасырлық тарихи нысан. Сондай-ақ біздің музейдің құрамына Үкаша ата кесенесі де кіреді. Также входит в состав нашего музея мавзолей Укаша Ата. Эти объекты составляют как бы комплекс музея Әзірет Сұлтан. Бұл нысандардың бәрі Әзірет Сұлтан музей кешенін құрайды. Жыл сайын бізге түрлі елдерден туристер келеді. Яғни қазақстандықтар ғана емес, шетелдік қонақтар да баршылық. Бұл негізінен ТМД елдерінің, сондай-ақ алыс жақын шетел азаматтары. Тіпті Европадан да қонақтар келеді. Егер статистиканы қарастыратын болсақ, 2019 жылы Әзірет Сұлтан музейін 1,148,000 адам тамашалаған. Статистику, то в 2019 году число посетивших объекты музея Әзірет Султан составила 1,148,000 человек. Кешеннің орталығы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Ол алуан түрлі тарихи ғимараттармен қоршалған. Ең маңыздыларының қатарында Күлтөбе қалашығы, Шығыс моншасы, Қылует пен Әулие Құмшық жерасты мешіттері, Есімхан, Рабиға Сұлтан, Бегім кесенелері және басқалары. Қорықтың ауданы 90 гектарға жуықтайды. Осындай шағын учаскеде біздің дәуіріміздің басынан бастап 19 ғасырға дейінгі барлық тарихи дәуірлерге жататын ежелгі нысандар қалпына келтірілді. 2003 жылы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұра объектілерінің тізіміне енгізілген алғашқы қазақстандық ескерткіш болды.
Музей қорық қонақтарының назарын аударатын бірінші нәрсе әрине бекіністің қабырғалары. Олардың архитектурасы қазақ-жоңғар соғыстарына дейінгі кезеңдерге жатады. Қорғаныс құрылыстары шикі кірпіштен және балшықтан салынған. Бір кездері оларда садақ атуға арналған ойықтар болған. Сол кездегі аркаларда жақсы сақталыпты. Находясь здесь, на крепостной стене, сразу ощущаешь себя великим воином, батыром, который охраняет. Бекіністің қабырғасының маңында өзіңді Қожа Ахмет Яссауи кесенесімен бүкіл қаланы күзетіп жүрген жауынгер батыр сезінесің. Еріксіз мына ойықтар арқылы қалаға жаулардың жақындап келе жатқанын жатпағандығын бақылайсың. Крепостные стены и башни круглой формы являются точными. Бекініс қабырғалар мен дөңгелек мұнаралар қайта салынған. Түпнұсқалары 20-шы ғасырдың басында құлап сақталмаған. Ғалымдар ешелгі құжаттарды зерттеп осы кереметті біртіндеп қалпына келтіре алды. Меніңше бәрін керемет жасап шыққан. Түркістанның ең көне бөлігі Күлтөбе қалашығы. Оны қазақстандық Помпея деп атайды. Археологтар дәл осы жерден 2000 жыл бұрын Түркістанның тарихы басталғанын айтады. Қалашықтың алғашқы тұрғындарының бірі біздің дәуірімізге дейін осында өмір сүрген қаңлы тайпалары болды. Ұлы Жібек жолының пайда болуының нәтижесінде елді мекен өсті, өмір қайнай бастады. Украинада болса да өте көп түркі тілдес, сақ тілдес атаулар. Тапонин дейміз біз. Ондай Молдавияда да бар, Литвада, Латвияда бар, Беларусияда да өте көп. Бір замандарда сол біздің заманымыздың 1-4 ғасырларында халықтардың ұлы көшкіні болған 4-ші көшкіні. Шығыстан ғұндар келген, осы жердегі тайпаның бәрін өздерімен қосып Еуропаға алып өтіп кеткен. Біздің заманымызға дейін 3-ші ғасырда. Сол біздің заманымыздың 4-ші ғасырына дейін созылған. Сол ұлы көшіп қону кезінде халықтар ары қарай өтіп кеткен, қалғандар барлығы кетпеген, біраз осы жерде қалып, осы қаланың аты Ясы, Асы деген тайпаның атымен аталады деп есептейміз. Яғни қалаға қазір 2300-деп 100% айтуға болады. Бірақ Күлтөбенің бұл әшейін кішкене бір бұрышы. Мүмкін Күлтөбенің ең ерте қоныс кезі одан да ары кететін шығар. Осы қала 2,5 гектар, оның бәрін ашып тастай алмайсыз. Қазіргі уақытта қалашықтың орнында бірегей археологиялық саябақ құрылуда. Қалпына келтірілген қоныс ашық аспан астындағы музей болады. Жәдігерлер өте көп. Мысалы 8-ші ғасырға жататын көне монеталарды атауға болады. Одан бөлек алтын, қола бұйымдары, керамика, ыдыс аяқтардың қалдықтары бар. Тіпті өткен ғасырлардағы балалар ойыншықтар да табылған. Главный объект Күлтөбе – крестообразие. Күлтөбенің басты нысаны крест тәрізді ғибадатхана. Дәл осы нысанды қаңлылар дәуірінде қабырға қоршаған. Қазіргі уақытта бұл Қазақстан аумағында сақталған ең көне бекініс.
Қабырғалардың дәл осы ғибадатхананы қоршап тұрғанын ғалымдар нақты анықтады. Өйткені олар тандыр пешін, тамақ өндірісінің қалдықтарын немесе үй ыдыстарының іздерін таппады. Ежелгі Түркістанның жүрегі қорғалған цитадель болған. Ол билеушілер мен қолбасшылардың мекені болған. Одан кейінгі бөлікте қолөнершілер өмір сүрді. Одан әрі керуен сарай орналасты. Өйткені Түркістанның Жібек жолындағы маңызды тұрақ болғаны баршамызға белгілі. В 2020 году 2020 жылы археологтар бұл жерде нағыз қаланың қалдықтарын тапты. Онда 12-ші, 16-ші және 19-ші ғасырдың орамдары, қолөнер ауданы, мектептер мен діни ғимараттар болған. Ғалымдардың айтуынша, ең маңызды археологиялық олжалар әлі алда. Қытайдан батысқа саудагерлер сирек кездесетін маталар фарфор әкелді. Шығысқа дәмдеуіштер, асыл тастар, тіпті араб жылқылары бар керуендер жол тартып тұрды. Түркістан оазисы әрдайым көпестердің назарын демалыс орны ретінде аударды. Сондықтан Әзірет Сұлтан аумағында сақталған ежелгі шығыс моншасы ерекше қызығушылық тудырады. Построили ее при хане Абдулле II. Бұл моншаның 500 жылдық тарихы бар. Оны Түркістанға келген қажылар үшін екінші хан Абдулла салдырған. Шомылатын орынға қалай бару керектігі туралы ережелер жиынтығына болған. Мысалы, моншадан дымқыл шашпен шығу әдепсіздік деп саналды. Едендері жылытылған бірнеше бөлме болған. Суық су бөлмесі, ыстық су бөлмесі, шаршаған қажылардың ең сүйікті орындарының бірі массаж бөлмесі де орналасыпты. Құрылыс өте көне. Оның кірпіші Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің кірпішіне ұқсас. Бұған қарамастан монша өте жақсы сақталған. 1975 жылға дейін оны жергілікті тұрғындар пайдаланып келген. Ғимарат жартылай жер астында жасырылған, ішінде 9 бөлме бар. Жылыту жүйесінің қалай жасалғаны таңғалдырады. Ыстық ауа жылытатын бөлмеден арнайы құбырлар арқылы өткен. Әзірет Сұлтан қорық музейін көру үшін алысқа шөлдің ортасына барудың қажеті жоқ. Барлық ғимараттар Түркістанның қақ ортасында орналасқан. Бұл таңға жайып шығыс қаласына пойызбен немесе ұшақпен жетуге болады. Сондай-ақ Түркістаннан 180 шақырым жерде орналасқан Шымкенттен автобус пен такси ұдайы қатынайды. Әзірет Сұлтан қорық музейі әртүрлі дәуірлердегі ғимараттардың ерекше ансамблі. Оларды тізіп шығу үшін 15 минут жеткіліксіз. Сондықтан қалған тарихи нысандар туралы біз сізге келесі шығарылымда айтып береміз. Ал сіз мұнда өзіңіз келіп, Қазақстан тарихының қаншалықта бай және алуан түрлі екеніне көз жеткізіңіз.